Атырауда ғана емес, оңтүстік өңірде де қыс қаһарына мініп тұр. Толассыз жауған ақ ұлпаның салдарынан өңірдегі Бәйдібек ауданының үш бірдей ауылы қар астында қалды. Тұрғындар өз үйлеріне жету үшін жолдарды қасат қардан аршып әлек. Қазір 53 жеке тұрғын үй қалың қарға көміліп қалған. Оның үстіне қалың қармен бірге сақылдаған сарайыздың салдарынан құдықтардағы су қатып қалды. Ең бастысы адам шығыны жоқ. Қазір ауылды табиғат апатынан құтқару жұмыстары жүргізілуде.